Қайырлы таң, қазақ елі аймақтың бастарнасында жаңа күн бағдарламасы. Қымбатты көрермен, қайырлы таң, таңдарыңыз күнде ашық болсын. Осында керемет леппен, демалыстардан кейін, керемет демалыстарымыздан кейін біз өз жұмысымызды бастаймыз. Сіздерді керемет көңілге, керемет позитив күтетін болады алда. Ал сіздермен бірге болатын жүргізушіммен Байтұрсын Жұмабай. Ал дәл қазір қымбатты көрермен. Бағдарламамызды бастай отыра, сіздердің таңғы көңілкелеріңізге, таңдарыңызға сеп болсын деген ниетпен әсем әуезді ән жолдаймыз. Бізбен бірге болыңыздар, арнамыздан алыстамаңыздар. Тағы да қайырлы таң, қымбатты көрермен, аймақтың бастарнасында жаңа күн бағдарламасы өз жұмысын жалғастырады. Әдеттегідей біз бағдарламамызды бүгін атаулы күндермен бастаймыз. 17 шілде бүгін сыйлық сыйлау күні екен. Бүгін жақындар мен туған туысқандарға тіпті бейтаныс адамдарға да сыйлық беруге болады. Бастысы қымбат тарту жасау емес, көңіл күй сыйлау. Бұл мереке көптеген елдерде аталып өтіледі. Кімге сыйлық ұсыну керек екенін өзіңіз шешесіз қымбатты көрермен. Оған қоса айта кетерліктей бүгін тағы бір ерекше мерекелер деп айтуға болады. Бүгін эмоциялар күні. Эмотикондар алғаш рет 1981 жылы
Пак сатиралық журналында пайда болды. Онда адамның мимикасына ұқсайтын тыныс белгілері пайда болған екен. Олар тік перспективада берілген. Бұл үлгі кеңінен қабылдана бастады және тез ұмытылды. Біз бүгін қолданатын эмоциялар кейін пайда болды. Әлемдегі ең танымал эмоция 1982 жылы 19 қыркүйек күні сағат 11:43-те. Уақытына дейін дәлме-дәл айтайық. Профессор Скотт Фалман Карнеги Меллон университетінде информатикадан студенттермен қарым-қатынаста онлайн чат арқылы сабақ берген кезде қолданған екен, қымбатты көрермен. Осындай қызықты ақпараттар легімен бөліскіміз келіп отыр. Я жаңағана айтып өткендей, осы бүгінгі атаулы даталар, атаулы күндер бір-бірімен өзара байланысты деп айтуға болады. Егер сыйлық сыйласаңыздар, қандай әртүрлі сыйлық сыйлай бастасаңыздар, әрине осында керемет эмоцияларға таңғажайып күн болады. Сондықтан бір-бірлеріңізге, жақындарыңызға, достарыңызға сыйлық сыйлауды ұмытпаңыздар. Және ең бастысы қымбат сыйлық емес, жай ғана жүректен жасалған сыйлық деп айтуға болады. Осы орайда дәл қазір қымбатты көрермен сіздерге сюжет ұсынғымыз келеді. Бұл сюжет жалпы гүлдер туралы деп айтуға болады. Қымбатты көрермен, жалпы гүлдер осы сыйлық тақырыбына ауыссақ, гүлдер ең керемет сыйлық деп айтуға болады. Керемет әсер сыйлайтын сыйлық деп айтуға болады. Осы орайда гүлдер туралы сюжет ұсынғымыз келеді. Бізбен бірге болыңыздар, арнамыздан алыстамаңыздар. Әрбір гүл тіптен ең кішкентай және қарапайым гүлдің өзі табиғаттың таңғажайып жұмбағы. Гүлдерге сүйсіне қарап, ерекше сезімде боламыз. Ендеше таңғажайып гүлдер әлеміне саяхат жасап, гүлдер туралы қызықты фактілермен таныс болайық. Өткен ғасырда адамдар гүл сыйлау арқылы өзінің кез келген сезімін білдіретін гүлдер тілі болған. Гүл деген шие ағашының бұтағын сыйлау арқылы махаббатын білдірсе, сыйланған сүмбі гүл гиацинт саны арқылы кездесу күнін белгілейтін болған. Сол кездің серлері ғашықтарына ақ раушан гүлін сыйлау арқылы ұсыныс жасап, одан келісім ретінде үміттене дәстүр гүлді маргаритка күтетін болған. Әлемдегі ең үлкен гүл Рафлезия Арнольд. Оның салмағы 11 кг және диаметрі 91 см. Ол Индонезиядағы Суматра аралында өседі. Ең кішкентай гүл Риаски Вольфияның әр түрі бар. Оның ұзындығы 1 мм, ал ені 0.5 мм. Ең биік гүл шамамен 3 метр. Аморфофалус титанум деп аталады. Ең қымбат гүл алтын орхидеяның бағасы шамамен 5000 доллар тұрады. Ол алғаш рет 15 жылда гүлдеген. Малайзиядағы Кинабалу тауында өседі. Лилия гүлі әлемдегі барлық суда өсетін гүлдердің патшайымы деп атайды. Бұл ерекше гүлдер тек тоғандар сияқты таза, тұщы, су экожүйелерінде өседі. Сонымен қатар су лилиялары судың температурасын теңдестіру және балықтарға жақсы өмір сүру арқылы экожүйені қорғауға көмектеседі. Раушан гүлі. Адамдар 500 жыл бұрын раушандарды өсіре бастаған болатын. Бұл әдемі, жағымды иісті гүлдер бізбен осындай ұзақ уақыт бірге. Роза бұл ақ махаббат, құрмет, сенім, сұлулық пен құмарлықты бейнелейді. Раушан гүлдің сұлулығы оны әлемге танымал ететін ең бірінші фактор. Әлемде раушан гүлдің 100-ден астам түрі бар, және әлемдегі әрбір раушан өзгеше түрімен ерекшеленеді. Раушанның қызыл, сары, қызғылт, ақ және қызғылт түрлері кездеседі. Дегенмен қызыл раушан бәрінен ерекше, өйткені ол шынайылық пен сүйіспеншілікті білдіреді. 1720 жылы Карл Линней гүлдердің уақытпен бейімделу қасиетін пайдаланып, Швейцарияның бір шағын қаласында тұңғыш гүлді сағат ойлап тапты. Бұл ерекше сағаттың циферблаты, сағаттың цифрлы беті бірнеше бөлімнен тұрады. Әр бөлімде гүлдің нақты бір түрі өседі. Мұндай сағаттың көмегімен уақытты дәл анықтауға болады. Гүлді сағаттың бір кемшілігі, бұлтсыз шуақ күнде ғана жұмыс жасайды. Атақты сібірлік микроминиатюршы Анатолий Каненко ең ерекше жинақ ойлап тапты. Оның жинағы раушан гүл күлтесінен дайындалып, өлшемі 30-32 мм болды. Жинақ әйгілі орыс ақыны Пушкиннің өлеңдерінен құралды. Ол өзінің әйеліне осы керемет сыйлықты сыйлады. Керемет, қымбатты көрермен, осында керемет ақпараттардан кейін біз бағдарламамызда одан әрмен жалғастырамыз. Егер жаңағына ұйқыдан тұрып, арнамызға жаңағына қосылып жатқан көрермендеріміз болса, бұл
Жана күн ақпараттық сазды бағдарламасы. Қымбатты көрермен, біз тікелей эфирде жұмыс жасаймыз. Эфир нөмірі 33935 біздің бағдарламаға қоңырау шалып, өздеріңіздің таңғы көңіл-күйлеріңізбен, пікірлеріңізбен бөлісе аласыздар. Осы орайда еске сала кетейік, бүгінгі біздің тақырып жалпы өнерлі ұрпақ деп аталады. Осы орайда бүгінгі біздің меймандарымыз шынымен де өнерлі жандар, бірінен бірі асқан өнерлі деп айтуға болады. Осы орайда ең алғашқы меймандарымызды студиямызға шақырсақ, Әділхан Кәрібай әнші. Қош келдіңіз, қайырлы таң. Алейкум ассалам. Жайғасыңыз? Қымбатты көрермен, бүгін бізде студияда Әділхан Кәрібай әнші. Таңғы көңіліңіз қалай? Как ваше настроение? Жақсы, рахмет. Жақсы. Қалай жеттіңіз? Жақсы, хорошо, все, рахмет. Жалпы енді бірден сұхбатқа көшсек, осы орайда әнші деп жатырмыз. Әншілік өнерге қалай қадам бастыңыз? Яғни өнер ағысымен, өмір ағысымен осы әншілікке бет бұрдыңыз ба? Әлде отбасыңыз арқылы, отбасыңызда мүмкін бір әншілер бар шығар, мүмкін отбасыңыз музыкалық шығар? Жоқ. Орша айтсам бола ма? Әрине. У меня в семье никто, по идее, так, в принципе, не поет. У меня пел дедушка единственный, и все. Начал заниматься вокалом 7 лет. Ходил, занимался вокалом профессионально. И все, в принципе, а так у меня в семье, у всех есть слух, но никто не занимался вокалом, можно так сказать. Но поют? Поют. Все поют? У всех есть слух, да. Но можно сказать, никто профессионально, да. Никто не занимался профессионально этим вот именно. Вот так вот. Джане, тағы бір есіміз бойынша, біздің талдырғаласында енді музыкалық мектептер көп, колледждар көп, яғни оқу орындары бар. Сіз сол оқу орына түспеген екесіз, сонда мамандығыңыз қандай? Мамандығым юриспруденция у меня. Я по образованию юрист. Яғни заңгер деп айтуға болады. Иә, заңгер деп айтуға болады. Неліктен? Мектепте музыкалық білім алдыңыз? Мектепте емес. Я закончил обычную школу, 19-ю школу, но занимался вокалом просто. У меня были предложения поступить в муз-колледж, муз-школу, но я просто, не знаю, не захотел. Я так занимался, как хобби это было у меня. И все, в принципе. И закончил 19-ю школу. Поступил. А почему поступил на юриста? Потому что мне нравится эта профессия. Просто вот так вот. Керемет. Енді жалпы қалай келгеніңіз туралы біліп алдық. Осы ән өнеріне, әншілік өнерге, жалпы енді осы орайда, жалпы әнші ретінде, жалпы ән айтып жүргеніңізде, жеті жасыңыздан бастасаңыз, әжептер жақсы тәжірибеңіз бар. Яғни көптеген үлкен сахналарда өнер көрсетіп жүрсіз. Осы орайда, жалпы әншілік өнердің қандай бір қыр-сырымен біздің көрермендерді таңғалдыра аласыз. Мысалы, қазіргі уақытта көбіне біздің бағдарламаға келетін әншілер бар. Осы әншілер айтып жатады, әншілердің басты назарында ол дауысы, осы дауысты жақсылап тұрып күту керек дейді. Және олардың әрқайсысы бір өзіндік тәсілдерін айтып жатады. Таңертен ән айтпаймын. Мысалы, біздің бағдарлама таңертен болғандықтан, кейбір қонақтарымыздан әнді тартып алу қиын болып жатады, себебі таңертен ән айтқысы келмейді. Кешкісін су ішпеу керек деген сияқты өзінің бір дәстүрлері бар екен. Сізде сондай бір дәстүріңіз бар ма, мысалы, әнге қалай қарайсыз, соны дауыс жағына? Почему с утра петь нельзя? Потому что как минимум нужно, чтобы часа три, чтобы голос проснулся нормально. Чтобы начать петь, нужно распеться правильно. Ну, дыхание, все это. А именно про, если брать про голос, то запрещены, например, семечки, чипсы. Людям? Да. Ну, нежелательно, потому что начнут появляться хрипы в голосе, когда, ну, если начать петь. Ну, это само собой мороженое и холодное питье. Вода. Тамаққа суық тигізіп алуға болады, осы арқылы. Сөз ішіндегі шынымен де шекілдеуік дейміз ғой, семечке жаңа айтып өткен. Сондай шекілдеуік шаққан бірде бір әнші көрмек шынымен де. Ну, это вредно, ну как не вредно, но для голоса. Иә, дауыс үшін өзіндік бір ақаулар береді деп айтуға болады. Солай айтуға болады. Әншілердің басты енді өнерін шыңдайтын басты бөлік ол түрлі байқаулар, осы байқаулар арқылы әншілік қабілетті шыңдайды, тәжірибе жинақтайды. Өзіңізде сондай бір байқауларға қатыстыңыз ба? Иә, әрине. Мысалы, есіңізде қалған, жақсы бір әсер сыйлаған, қызық болған қандай бір байқаулар? Я занимался вокалом в ВДС школьников, Жас Даурен, вокальная студия. Нугаева Баршуева Кәрібаевна. Получается,
Мне было то ли 11, то ли 12 лет. Мы полетели в Турцию на конкурс. И тогда мы с группой взяли, ну, у нас, ну, как группа, трио было у нас. Мы взяли тогда первое место. Ну, это был самый такой вот у меня запоминающийся конкурс. Естеғалған әсерлі. И потом были конкурсы в Астане, Москве. В Москве это был конкурс во время карантина. Когда был карантин, мы подавали онлайн заявки, записывали голос. Ну как, все вживую было. Да. Записываем песню. Яғни онлайн-түрде дауысты жазып, сол жаққа жолдап, және ар жақта конкурс өткізді. Вот, вот так вот мы, ну, во многих конкурсах участвовали, в принципе. По Казахстану везде, а так если брать границу, то Москва и Турция. Турция делает. Керемет. Жалпы өзіңізде бір топ бар ма? Қазір енді Павлодар қаласында, Ертіс Баян өрінінде көбінде байқап жатырмыз, осы жастардың қолдауымен жасалып жатқан топтар көп екен. Трио, дуэт, аспаптар, этно деп тіптен бөлініп жатыр осындай топтар. Яғни өнерлі жастар жиналып, арнайы бір топ құрып жатыр. Осы орайда өзіңізде бір тобыңыз бар ма? Ән айтатын, ән шырқайтын? Нет, нету. Өзіңіз жалғыз айтасыз? Иә. Ну, как я могу спеть с кем-то с дуэтом, например? Қиын емес. Кавер записать. Ну, нет, да. Ну, а так, в принципе, чтобы профессионально мы занимались, именно вот как группа, как какой-то бенд, такого нету. Просто можем спеть. Одан басқа аспаптарды ойнайсыз ба? Да, на гитаре играю я. Все, в принципе. Хотел научиться на пианино играть, но чуть не получилось. Гитараны өзі жақсы деп айтуға болады. Да, да. Қазіргі уақытта тіпті жас болған соң, түрлі отырыстардың гүлі осы гитарасында отырған жігіттер ғой. Балығы соның айналасына жиналып, ән шырқап шынымен де керемет. Енді жаңа ғана өзіңіз айтып өттіңіз кавер деп, өзіңіз кавер жазады екенсіз, иә? Байқауымша. Кавер жазбаймын, просто перепеваем песни. То есть знаменитые песни, например, казахстанских исполнителей, российских исполнителей. Например, по свой лад делаем мы, ну, под гитару, например. Өзгертіп. Өзгертіп, да, и поем. Жалпы айтқанда, өздеріңіздің танымал әндерді өздеріңіздің нақыштарыңызға айналдырып, да. Осылай әлеуметтік желі арқылы көрермендерге жеткізеді екенсіз. Ерекше деп айтуға болады шынымен де. Тіптен тек қана гитарамен жеткізесіз бе әлі де? Нет, можно и под минусовку песни, под какую-то либо аранжировку песни, точнее, этой. Без разницы. Как-то так. Ну, под гитару больше, как бы, интереснее, как кажется. Чем просто под минус петь, да. Соның арасында бір өзіңіз осы гитара нақышында көбіне мысалы гитара ойнайтын жігіттердің өзіндік бір жақсы көретін әндері болады. Гитараны ұстап ала сала сол әнге жармасатын бірден, сол әнді шырқай кететін. Өзіңізде сондай бір әніңіз бар ма? Алтыным, наверное, скорее всего, Айхан Анатолий Пергенов песня. Алтыным. Ну, много песен разных. Прям такой одной любимой песни нету. Несколько любимых песен, да. Керемет. Одной нету песни, по идее, в принципе. Жалпы өзіңіздің репертуарыңызда қанша? Көп, по идее, да. Много песен разных. В основном, ну, вы заметили, в основном больше на русском разговариваю. Yeah. Хотя я казахскую школу закончил. Yeah. Просто, не знаю, мне так привычнее, как бы. В основном русский. Енді біздің бағдарламада толқ мыс болады, осындай. Кішкене сол себептен мүмкін деп ойлап отырмын өзім. Мен қазақша түсінемін, вот что вы говорите, я все понимаю. Но ответить как будто бы, знаете, не могу, да. Осыған орай әнді де көбіне орысша тілдегі әндерге басым көпшілігі және шетел әндеріне. Чумаков, да, в основном в репертуаре, в жанре именно вот больше Чумакова песни. Ну и казахских песен тоже. Казахша мысалы қандай әндерге қатты? Шамшық Алдаяқов, например, есть еще Музарта песни, например. Айқын Төлепбергені. Сол в основном народные казахские песни. Ұлттық әндер көбіне. Да, потому что вокалом мы занимались, мы в основном народные песни пели. Ну, потому что мы маленькие были, мы не могли про любовь там петь, что-то типа такого. В основном такие маленькие песни и народные песни. Ал қазір мүмкіншілік бар дейміз. Қазір өстік, махаббат тақырыбындағы әндерге бет бұруға болады деп. А өзіңіздің бір, мүмкін осы Павлодар қаласында шығар, мысалы біздің өңірімізде өте керемет әншілеріміз бар. Үлкен кісілеріміз, үлкен сахналарда жүрген.
Одан басқа қазақ эстрадасындағы бір өзіңіз сүйіп тыңдайтын әншіңіз бар ма? Сүйіп тыңдайтын? Сейчас, наверное, Қазбек Құрайыш, мне нравится. Ну, я смотрел его концерт. Идеальное исполнение просто. Его мелизмы, как он играет на гитаре. Просто шикарно. Я не волну гитару звонит. Я. Гитара. Сумен. Ну и концерт живую проходит у него. Ну, в основном. Который я видел, он был живую. Вот это мне больше всего понравилось. Но работать, полный концерт, работать живую, это очень тяжело, по идее. Это я шумен деп мысалы бір концерт енді өзіңіз сахнада жүргендіктен мысалы айтып жіберсеңіз бір концерт қанша сағат өтеді? Часа полтора примерно, грубо говоря. Бір жарым сағат? Да. Бір жарым сағат бойы кезек пен кезек әнді жанды дауыста айтып беру керек. Это очень тяжело. Өзіңізде болды ма сондай тәжірибе мысалы? У нас были репетиции. Ну, у меня не было такого сольного концерта моего. Ну, были репетиции, когда мы 2-3 часа репетировали. И мы хоть и по очереди пели, но все равно было сложно. И когда уже там 3-4 раз поешь песню, уже горло садится, петь уже не можешь, какие-то ноты не достаешь, например. И вот. Яғни, былай айтқан кезде, спортта да, яғни, егер адам тым көп жүгірсе, тым көп тартылса, яғни, әлсірей бастайды, яғни күші кем өтеді. Дәл сол сияқты әншілерде де егер шектен тыс көп ән айтса бір уақытта ол да дауысы яғни отыра бастайды, шаршай бастайды деп айтуға болады. Да. Керемет. Рахмет сізге үлкен. Қымбатты көрермен, дәл қазір аздаған үзіліске жол берейік. Сол үзілістен кейін бағдарламамызды, сұхбатымызды одан әрмен жалғастыратын боламыз. Арнадан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. We'll be right back.
сен талай жазыттың, қанымды тасыттың. Тек қана жаным ғашықпын, ғашықпын, ғашықпын. Бір өзіңе ғана, тек өзіңе ғана. Құрметті көрермен, біз бағдарламамызды одан әрмен жалғастырамыз. Тағы да еске сала кетейік. Бұл жаңа күн ақпараттық сазды бағдарламасы. Біз тікелей эфирде жұмыс жасаймыз. Эфир нөмірі 3395. Біздің бағдарламаға қоңырау шалып, өздеріңіздің таңғы көңіл-күйлеріңізбен бөлісе аласыздар. Осы орайда жаңағыны айтып өткендей, бүгінгі біздің тақырып өнерлі ұрпақ. Бүгінгі бағдарламада шынымен өнерлі жастарымыз келіп отыр студиямызға. Осы орайда сұхбатымызды одан әрмен жалғастырып өтсек, осындай әншілік өнер туралы керемет сұхбат құрып отырмыз, яғни қандай тәжірибе бар, қандай жарыстарға, байқауларға қатыстыңыз деп, осы орайда өзіңіздің бір біздің бағдарламаға деген өзіңіздің қалай қоржыңыздан бір әнді акапелла дейміз ғой, яғни әуенсіз, музыкасыз студиямызды орындап берсеңіз қалай қарайсыз? Жақсы, без проблем. Қандай ән орындаймыз? Давайте алтыным спою. Алтыным? Жақсы, орнымызды айта берейік. Жақсы. Ал қымбатты көрермен, дәл қазір Әділхан Кәрібайдың орындауында алтыным әні қабыл алыңыздар. Акапелла. Қара көз, сен алғаш көсіген қызым, көктем, жазым менің көзім, қысым. Армандап жыл мезгілін қалай көсем, ол да менің көктен күткен ақу құсым. Қалабем махаббатың қалам қасым, қолданыштың қанатты қарлығашым. Аймалап баялаған күндерімді, қалайша сен есімнен шығарасың. Алтыным менің, кете бардың амалым жоқ қала бердім. Жүрегім кеудеме сыймайды, сол менің жүрегімді қинайды. Алтыным менің, кете бардың амалым жоқ қала бердім. Жүрегім кеудеме сыймайды, сол менің жүрегімді қинайды. Алтыным. Бәрекелді, керемет. Қымбатты көрермен, жаңа ғана қандай керемет ән естіліп жатыр деп естісеңіздер, тыңдап қалсаңыздар, біздің бағдарламамызда Әділхан Кәрібай керемет алтыным әнін орындап берді. Рахмет сізге. Жалпы осы орайда енді жалпы осы тақырып қойсақ, өзіңіздің ойыңызды білейік. Мысалы, қазіргі уақытта өзіңізде жассыз, жас болғандықтан өзіңіздің көз қарасыңызды білген біз үшін маңызды шынымен де, мүмкін өзіңіздің бір ойыңыз бар шығар, алып қосарларыңыз бар шығар, мүмкін дамытуға жақсы бір идея шығар. Қазіргі уақытта жастарымыз, осындай өнерлі жастарымыз сахнадан тыс, яғни сахнадан бөлек көшелерде ән айтқанды жақсы көреді. Мысалы, жаңаға өзіңіз айтып өткендей гитарамен, түрлі музыкалық құралдармен, мысалы біздің Ертіс жағажайында да мысалы көптеп кездеседі. Шынымен де сөздің шыны керек, олар керемет көрермен жинайды, осылай жақсы бір ауқымды көрермен жинақтап, әндерін паш етіп, керемет осындай бір атмосфера сыйлап жатады. Осы орайда өзіңіздің ойыңызды жеткізсеңіз дұрыс па негізі? Әнді осындай сыртта, көшелерде, саяжайларда, жағажайларда ән айтқан дұрыс па, әлде бұрыс па? Дұрыс болса, қандай бір қосып, дамытатын бір өзіңіздің пікіріңіз болса сол туралы айтып өтсеңіз.
Да, я считаю, что нет здесь ничего плохого в этом и ничего зазорного. Просто, например, вы говорите, что ну, у нас на набережной много таких певцов, артистов выступает. И это круто, по идее. Вот идешь по набережной, гуляешь и слышишь, как играет музыка. Ну, круто. Взять, например, артистов. Сейчас у нас есть артист, музыкант The Limbo. Вы, наверное, узнаете все. Он на Арбате выступал в Алмате. И типа... И он с Арбата поднялся. Он написал свою песню, пару своих песен написал и начал петь. И вот, и потом после этого он поднялся. И сейчас он в Москве, и или не знаю, где он сейчас вообще. Ну просто он поднялся очень хорошо. Зелимба жақын уақытта тіпті біздің Павлодар-ласына келіп өзін. Да, недавно. Я про мерекеге, белгілі бір мерекеге өзін әндерін сыйлап көткен болатын, шын керемет. Жалпы шынымен де, осы сахнадан бөлек басқа жерде ән айтса да, әнші дамиды. Да, по-любому случаю. Үлкен тәжірибе жинақтайды, ол үлкен мүмкіндік деп айтуға болады. Безграничный опыт, да, это. Самое главное. Өзіңізде сондай бір тәжірибе болды ма? Да, было. Не часто было, но был. Ну, было. Опыт, да. Көбінесе сахнада, осындай, в основном... мәдениет үйлерінде деп жатамыз. Сондай жерлерде. В основном, да. Нас мы просто часто выступали вот именно ГДК, вот в таких местах. Вот. Где-то на концертах приглашали нас, награждения, премии какие-то. Вот. В основном там выступали. Там и набирался, можно сказать, опыт. Именно с этого своего. Там занимался. Керемет. Яғни сол арқылы тәжірибе жинақтап, алғарда қадам бастап. Шынымен де, осы орайда енді өзіңіздің алда қандай бір жоспарларыңыз бар. Ән жолында мүмкін бір ән жазу шығар. Қазір әншілердің көбі, басым көпшілігі өздеріне авторлық әндер жазып жатады. Сізде де бір сондай ойыңыз бар ма? Есть. Мысли есть такие, да. Қандай тақырыпта деп ойлайсыз? Өзіңіз болашақта мынандай тақырыпта жазамау деп. Жаңағы мүмкін махаббат тақырыбы шығар. Да. Угадали, угадали, да? Про любовь, скорее всего. Хотел бы қазақша исполнить. Қазақша керемет. Сәттілік тілейміз. Алда тек қана сәттіліктер серік болсын. Енді қымбатты көрермен, осы орайда бүгін бізден жаңағына бағдарлама барысында өзіміз осында бір керемет атаулы күндер ретін айтып өткен болатынбыз. Яғни бүгін эмоциялар күні, смайликтер күні деп айтуға болады. Осы орайда қымбатты көрермен экранға бүгін біз дайындаған бір смайликтерімізді шығарсақ өтініш болса. Яғни, дәл қазір экранға смайликтер шығады, сол смайликтердің арасынан. Бүгін біздің студияда осында сұхбат берген кезде қандай көңіл күй алдыңыз? Сол көңіл күйді көрсетсеңіз, астында нөмірлер белгіленген, қандай нөмірмен. Яғни, бүгінгі тақырыпқа сәйкес, мерекеге сәйкес деп айтуға болады. Қандай тақырыпта бүгін көңіл күйіңіз? Мне кажется... Ваше настроение на сегодня? Два. Екінші? Да. Керемет, я? Керемет, әсер алып болдыңыз? Да. Рахмет сізге үлкен. Осы орайда өзіңіздің енді біздің осы жаңа күн бағдарламасының көрермендеріне ақ тілегіңіз болса, можете пожелать утренние пожелания нашим зрителям телеканала «Лептес». И можете передать привет родным, близким, друзьям. Вот этот. Дорогие телезрители, всем доброе утро. Желаю вам хорошего, самое главное, продуктивного дня. И хочу передать большой привет родителям и всем моим близким, всем людям, кто меня знает. Всем большой рахмет, вам рахмет. Сізге де үлкен алғыс білдіреміз. Енді рұқсат болса, осы орайда бағдарламамызда өзіңіз бір әсем әуеніңізден тарту етсеңіз көрермендерге. Жақсы. Ортаға шақырамыз. Қымбатты көрермен, қандай ән шырқаймыз? John Legend, I Love Me. I Love Me. Иә. John Legend емес, Әділхан Кәрібай, I Love Me. Қабыл алыңыздар. Ортаға қарай тұрсаңыз.
Give your all to me. I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose the wedding, 'cause I give you керемет, рахмет сізге үлкен, Әділхан. Осында керемет ән үшін рахмет. Біздің жанағана ұйықтан тұрып жатқан көрермендеріне, осында орысшалап айтқанда спокойный әнімен қайтадан ұйықтатып тастаған сияқты ма? Керемет. Рахмет, алғыс білдіреміз бүгінгі біздің бағдарламаға келгеніңіз үшін. Жалпы қымбатты көрермен, дәл қазір экран алдына кішкентай ғана балаларды жайғастырсаңыздар болады. Себебі дәл қазір мультфильмдерге жол кезек береміз. Балаларға базарлық айдары. Бізбен бірге болыңыздар, арнамыздан алыстамаңыздар. 6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Қазына жасырылды. Теңіз қарақшылары маймыл және түлкі қазынан табу үшін теңізді кесіп өтті. О, жоқ, қарақшылар қиян шеке жүзі барды. Қарақшылар қайда болса да, оларды құтқар балатын робот реттің болғаны қандай жақсы. Қорқпаңдар. Робот Рик сендерге көмектеседі. Арман, бөлмендегі ойыншықтарды жинамапсың ғой. Ой, ұмытып кетіппін ғой. Әпке, мен қазір келем. Қарақшылар, қазынаны табыңдар. Әлбетте, біз оны табамыз.
Маймыл, қатты еспе, су болғым келмейді. Қауіпті, қауіпті, құбыжық кемеге шабуыл жасауда. Балық па? Ол біздің досымыз. Қорықпаңдар, мен сендерді құтқарам. Тыныштал, бізді құтқарудың қажеті жоқ. Ия, ол құбыжық емес. Дошпан, жайыңа кет. Анан қара, тынышталып қалды. Тынышталғаны бұлай тұрс, ол сынып қалған қоқсайды. Дәрігерді ана, оған не болды? Білмеймін. Ең дұрысы, он емханаға барып қарайық. Кеттік! Бізде шұғыл науқас, жиналайық. Не жарық, не үн жоқ. Дәрігер, Рик жазылама? Алдыма келген бар науқасты жазып шыққам. Арқа түсін қарайық. Неткен көп су? Рик оянды, дәрігер. Мен бұл жерде не істеп жатырмын? Суға түскеннен кейін жарығында, дауысында өшіп қалды. Бәрі істеп тұр ғой. Біз сен үшін қуаныштымыз. Дұшпанды көріп тұрмын. Дұшпан, көзімді қор. Жо-жоқ, ол біздің досымыз. Тоқта, Рик, тыңдап үйренсеңші, бұл дұшпан емес. Біздің досымыз. Кешір, дос. Танысқаныма өте қуаныштымын. Енді дұрыс болды. Ал енді сені толық мед тексерістен өткізіп алайық. Ректіңді, саған суға түсуге болмайды. Суға түссен, сен шығып қаласың. Суға болмайды? Неге? Суға түсіруге болмайтын ойыншықтар бар. Ал сен солардың бірісің. Мен де сондаймын. Бәріміз сондаймыз. Балық секілді ойыншықтар суға қанша түссе де сынбайды. Сондықтан суға түспе. Жарай ма? Қазынан кім табады? Біз табамыз. Қане кеттік! Маған тағы не болды? Рик, саған дәрігер не деп айтып еді? Есіңде ме? Дәрігер дана, маған суға түспе деді. Рик, егер дәрігер бір кеңес берсе, бір нәрсе істеме десе, ол өте маңызды. Оны тыңдау керек. Сен дәрігердің айтқан тыңда санғана? Аурудан аман боласың. Ертегідей керемет елде бір кішкен тайғыз өмір сүріпті. Бірде таңертең ол үйінен шығып, адасып кеткенін байқамай қалыпты. Кенет алыстан адам жегіш алып көрді. Алып, қызды көріп қояды да соңынан қуа жөнеледі. Ал қыз болса бар күшіне салып, қаша береді. Әкеттай, арғарай не болады?
алып қызды ұстап ала ма, әлде қыз құтылып кете ме? Қымбатты көрермен, аймақтың басты арнасында жаңа күн бағдарламасы. Біз өз жұмысымызды жалғастырамыз. Бүгін еске сала кетейік. Бүгінгі тақырып өнерлі ұрпақ деп аталады. Осы орайда керемет сұхбат реттерін құрып жатырмыз. Қымбатты көрермен, тағы да еске сала кетейік. Біздің бағдарлама тікелей эфирде жүргізіліп жатыр. Яғни 33-90-35 эфир нөмірі. Осы нөмірге қоңырау шалу арқылы өздеріңіздің таңғы көңіл-күйлеріңізбен бөлісе аласыздар. Осы орайда біздің келесі мейманымызды ортамызға шақырсақ, қымбатты көрермен, бүгін сіздердің назарларыңызда Аслан Кендиров, жас ақын, жазба ақыны деп айтуға болады. Көңіл-күйіңіз қалай? Көңіл-күйім жақсы, рахмет байтұрсын. Қайырлы таң барша қазақ еліне. Керемет. Жайғасыңыз? Рахмет. Қалай жеттіңіз? Қалай келдіңіз? Жақсы. Бүгін ауа райы өте тамаша. Иә, шынымен де тамаша деп айтуға болады, қымбатты көрермен. Жақсы жеттім бүгінгі студияға. Керемет. Осы орайда енді сұхбатымыздан бастайық бірден. Ақын деп жатырмыз, жазба ақын деп жатырмыз. Яғни жазба ақын деген өлең жолдарын жазады, сол арқылы өз ойын жеткізіп жатады. Осы өлең жазумен айналысып жүргеніңізге қанша болды, қалай келдіңіз жалпы бұндай өнерге? Сол туралы қысқаша айтып берсеңіз. Қысқаша айтсам, мен де өлең жазу жолына мен мектеп жасынан бастап келдім. Мектепте 6-шы сыныптан өзімнің мұғалімдерім соны байқай бастады менің қабілетімді. Мен түрлі сайыстарға апарып, ақындық жағынан, соғы жағынан шындала бастағаннан кейін сол жердегі біздің үлкен ағаларымыз, апаларымыз, мұғалімдеріміздің арқасында бізге деген қолдау бергендерінен талма, осы бетінен жаза бер, дами бер дегендерінің арқасында қазіргі таңға дейін сол өнерді, ақындықты жалғастырып келе жатырмын. Керемет. Жалпы енді жазба ақындарының өзіндік бір ерекшеліктері болады, әртүрлі тақырыпқа жазып жатады қой. Өзіңіз қандай тақырыпқа басымсыз? Арнаулар, тарихи жалпы айтқанда, махаббат тақырыбы. Мен жаңа мектептен бастап жазып келе жатырмын дедім. Мектепте біз әртүрлі сайыстарға барғанда, ол кезде ақындарға, жырауларға арналған сайыстарға барамыз. Сол көбінесе мен арнаулардан бастаған болатын. Қазіргі таңда табиғат, туған жер, махаббат тақырыбында кез келген тақырыпта жаза беремін қазіргі таңда. Керемет. Енді өзіңізге бір жеке сұрақ қояйын. Осы ақын жігіттердің көбінде мына осындай өнері бар адамдарға сұраныс көбірек болады. Ол қандай сұраныс? Ол жалпы қазіргі уақытта енді мерейтойлар көп болып жатады. Бір адамның туған күні көп болып жатады. Кейде бір тойға тілек айтатын адамның өзі ақындарға жүгініп жатады. Яғни әдемі тілек ретін білдіру үшін ақыннан әдемі әдеби сөздер қостырып жазып соны яғни тілек айтқан кезде өз сөздеріне қосып немесе сол арнауларын жеткізіп жатады. Иә, дұрыс айтасыз. Сондай жағдайлар менде болып тұрады. Құттықтаулар жазылады көбінесе. Иә, құттықтаулар. Ағамның, әжемнің мерейтойы еді, соған құттықтау жазып бересіз бе? Немесе тілекті елден өзгеше қалдырып қалай айтсам болады? Әдемі әдеби сөздерді қосып жазып бересіз бе деген сияқты түрлі сұраныстар келіп жатады. Сол жағының сұраныстары басым көпшілігі. Керемет. Енді жаңа ғана біздің осы сіздің алдыңызда болған мейманымызды айтып келе жатыр. Өзі ән өнерінің шебері болса да, мамандығы бүлден бөлек екен. Яғни заңгер екен. Сіздің мамандығыңыз осы өнеріңізге сай ма, сәйкес пе? Мен мамандығым өзім өлең жазу жолыма өте жақын деп айта аламын. Себебі мен осы жылы ғана, биыл ғана міне өзіміздің облысымыздағы ұстаздар ордасы Әлкей Марғұлан атындағы Павлодар педагогикалық университетін тәмамдадым. Қазақ тілі және әдебиет пән мұғалімі. Қазақ тілі маманысыз? Қазақ тілі маманымын. Керемет, жақында, яғни қағаз жүзінде дипломмен маман атанып жатыр екенсіз, құттықтаймыз шынымен де. Рахмет. Алда үлкен бір жетістіктер тілейміз, үлкен бір маман иесі болыңыз дейміз. Енді осы орайда өзіңіз біздің бағдарламаға деп дайындап келген өлең жолдар бар екен. Рұқсат болса, біздің бағдарламамызға, мынау көрермендерге жаңа ғана әдемі әуезді әнімізбен ашып жатсақ, енді осындай қара өлеңмен, қара өлең жолдарымен бүгінгі көрермендерді таңғалдырсақ. Қазір иә. Мен бүгінгі өлеңді неден бастайын? Сізді естіп жатырмын. Бізде күні кеше ғана осы өзіміздің сұлу табиғатымен танымал Баянауыл ауданы, Баянауыл өңірінде Жұмат Шанин деген ауыл бар. Сол ауылдың күні кеше ғана 60 жылдығы болды. Және сол ауылда 60 жылдығы ғана өтіп қана қоймай, мешіт асханасы мен жастар орталығының ашылуы болды.
ол бастамалар, ол құрылған сол жастар орталығының өзі, сол ауыл ішіндегі азаматтарын көмегімен, ешқандай сырттан келген көмексіз, ауыл азаматтары өз күштерімен ашқан болатын. Сол ауыл мақтаныш ретінде сол туралы сіздерге оқып берсем. Өзіңіздің ауылыңызға арнап, яғни, арнау жазып келіп отыр екенсіз. Сол баян ауыл туралы оқып берсем сіздерге. Жақсы. Қымбатты көрермен, қабыл алыңыздар. Аслан Кендіров керемет өлеңін оқып кетті. Бастай берсеңіз болады. Рахмет. Бақ шіркін баянның таза ауасы, сарқырап аққан таза сағасы, әлемнің тең келмейді ешбір қаласы, дана болар баянның әрбір қариялы атасы, әрбір талы сыр шыр етіп еседі, сол жақтан балалық лебі еседі. Баяннан шықты аты мәшһүр адамдар, маған мұра және пірім болған бабалар. Сабынды көлін тор айғырымен жасыбай, кетуін емес сұлулығын байқамай. Таулары тарих шертіп мұнартып, жүрегінде баулап алар мұнартып. Тарихи тұлғалар шыққан өнер киелі, Шәкен қаныш, Бұхар мәшһүр әулиелі, әкем туған әсем жерді жаңғыртып, көтеремін атын шығарып даңқтап. Керемет, шынымен де керемет. Өзінің туған ауылына арнап, осындай керемет өлең жолдарын арнап жатыр екенсіз. Шынымен де өте керемет болыпты. Рахмет, рахмет. Осы енді үлкен мереке деп айтып жатырмыз. Дүбірлі той өтті. Сол мерекемен сізді құттықтаймын, өзіңіздің туған ауылыңызды. Иә, рахмет үлкен. Жалпы жиі барып тұрасыз ба ауылыңызға? Ауылыма жиі барып тұруға тырысамын, иә. Биыл бардыңыз ба? Осы жылы барып келдім, иә. Барып келдіңіз ба? Ауыл мерекеге ғана бара алмадым, оның алдында маусым айында барып келген болатын. Керемет. Шынымен де ауыл деген осындай қазақи ауыл деп жатамыз, өзінің бір ерекше таза ауасымен тебірентіп әкетеді ғой. Сөзін шыны керек. Жалпы енді осы өлең жолдары тақырыбына ойыссақ, тақырыпты жалғастырсақ әрмен қартай. Осы түрлі өнердің шындалатын мекен байқаулар, осы байқаулар арқылы өнер жетіледі. Тәжірибе жинақталады. Сізде де осындай бір ауқымды үлкен бір байқауларыңыз болды ма? Мүмкін өлең жазу ақындық жағынан емес, мәнерлеп оқу жағынан шығар. Қазір ондай да көп таралып жатыр. Мүмкін одан да мен басқа да мысалы шығармашылық жағынан шығар. Сол туралы айтып берсеңіз. Жаңағы осы байқаулар туралы айта кетсем, осы байқауларға мен ең бірінші қатысқанда Махамбет оқулары есімде қалған екен, сонда ең ауқымды болғаны. Қалалық турнан өтіп облыстыққа өткен кезде бізде сол кезде Әділқазы алқасында өзіміздің өнерімізге танымал Жарқынбек Амантай ағамыз жюриде болды, Әділқазылар алқасында болды. Және сол кісі бізді байқап, біздің арамызда қателеспесем 5 немесе 6 баланы өзін мүшәрә мектебіне шақырған болатын бізді. Біз сол жерде сол Жарқынбек Амантай ағамыздан 5 күндік курс алып, ол кісі бізге қалай жазу керек екенін, не істеу керек, өлең жазғанда неге мән беру керек, сөзін қалай жазу керек, ойқасты қалай таңдау керек, тақырыпты қалай таңдау керек, сол жағынан бізге өзін үлкен көмегін берген болатын. Осы жағынан байқауларда шыңдала түстім. Және біз ол жерде өзімізді көрсетуге тырысамыз, бәсекелестік. Бәсекелестік бар жерде адамның қызуғандылығы болады. Сондықтан да біздің өзіміздің де ішімізде қалай айтсам екен, оянып біздің құштарлығымыз одан аса. Жоқ, мен қасымдағы баладан да мықтырақ жазу керекпін деген сияқты. Солай-солай өзіміздің өлең жазу жолымызды жетілдіре бастадық. Керемет, шынымен керемет. Шәкірттен, ұстаздан шәкірт озады деп жатамыз ғой. Шынымен де қазіргі уақытта ұстаздың берген білімі әрдайым ол маңызды болып келеді. Шынымен де керемет. Енді осы орайда дәл қазір біз енді әдебиет тақырыбымен бүгінгі бағдарламамызды жалғастырып жатырмыз ғой. Осы орайда қымбатты көрермен, сіздерге Иман Жүсіп Құтпан туралы сюжетіміз бар екен, сол сюжетті ұсынғымыз келіп отыр, бізбен бірге болыңыздар. Биыл әйгілі әнші, композитор әрі балуан Иман Жүсіп Құтпанұлының туғанына 160 жыл толды. Ол өмірімен де, өнерімен де артына өшпес із қалдырған дара талант. Иман Жүсіп есімі бүгінде далалық азат болмыстың еркіндік сүйгіш мінездің символына айналған. Әйгілі балуан әрі сері ол 1863 жылы қазіргі Ақсу ауылдық аймағында дүниеге келген. Жас кезінен әнге, жырға құмар болып өсіп, кейін өзі де жанынан ән шығара бастайды. Бүгінде оның Ерейімін тау, Сармойын сияқты әндері көпшілікке кеңінен тараған. Ол жасалып бір түнде сегіз қызды алып қаштым. Ол
Ол халық жадында шығармашылығымен ғана емес, ерлігімен де, бұғалыққа көнбес өрі мінезімен де қалды. Халқының басына қиындық түскен кезде қайсар мінезімен қарсы тұрып, әлсізге пана бола білді. Негізінен қазақ ерекше құрмет деген имаж жүріпті. Бақтыр ретінде, балуан ретінде, әнші ретінде, өнер адам ретінде. Бұл енді имаждың өмірінің жаңа қоғыммен өтті деп ататыны, бұл енді совет заманына өмірінің соңғы өткеннен кейін қоғым болған. Оның алдында енді қазақтың мына Ақ патшаның заманында кейбір қазақтың жоғын жоқтап, намысын қорғап, қол сілтеген, қамшы сілтеген жерлері болған орыстың жандаралдарына дейін сол кезде де біраз азап қуғын көруі мүмкін үкіметтен. Енді ол кезде біздің қазақтың тұлғалары, жаңағы мәди сияқты, бардың бәрі сол заманда негізінен көпшілігі қуғын көрген. Өйткені заман сондай. Иман Жүсіптің атасы да, әкесі де ұлт азаттығы жолында күрескен. Кенесары сарбаздарының қатарында болған әкесі Құтпан көтеріліс жеңілген соң Ақсу болыстығына келіп тұрақтайды. Иман Жүсіптің серілік болмысы, рухты әндері панасызға қорған болған асыл мінезі оның есімін қазақ даласына танытты етті. Аталарымыздың, оның әкесінің, оның атасының мына бір әулеттен үш адам, үш тұлға тәуелсіздіктің жолында құрбан болып өткен. Солардың арманы, асыл армандары орындаған деп ойлаймын мен өзім. Иман Жүсіп әндері батырлық мінезге сай рухты, асқақ әндер. Затаевич оның бірнеше әнін Қали Байжанов, Иса Байзақовтың орындауында нотаға түсірген. Ал Сармойын әнін Брусиловский Қыз Жібек операсында Бекежанның ариясы ретінде қолданған. Апалағы жал, ұлайда жар басында. Емене жоқ. Күні бар қасынада Қос болып қос қылғанынан сақта қолай Қасқырдай қас қылмайдай Ақау Жолда сұннан ай ай әрәрәрәрәрәрәй Әрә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 
Сармойна әнде ана батырлықтың, өрліктің рухы керемет көрінеді. Жалпы енді Имашевтің өзі батыр болғаннан кейін әнде батырлықты, әнде де сол байқалып тұрады жігері, ішкі рухы, ана ішкі неменесі батырлықтың сілемі көрініп тұрады. Мысалға жаңағы жапалап жалп балтайды жар басында деп мына Қызыбек фильмін көрсеңіз де сонда анау Бекежанның беретін дыбысы бар ғой анау алыстан кезгенде соның бәрі жаңағы Имашевтың Сармойын деген әнінің әуені. Одан бөлек Сарыарқа деген де әні бар Имашевтың Әмина Нұғманның орындауында жеткен бізге. Сарыарқаның бір екі түрі бар, тағы бір түрі бар кейіннен табылған. Сонымен Имашевтің 3-4 әні бізге жетті. Имашевті қуғындау кеңес өкіметі орнаған соң күшейе түсті. Осылайша туып өскен Сарыарқадан жер ауды. 1931 жылы Мойынқұм көтерілісін ұйымдастырған үшін Тараз қаласы маңында атылған. Имашев есімін алаш жұрты күні бүгінге дейін ардақтап, даңқына құрмет қылады. Қымбатты көрермен, осында керемет сюжетімізден кейін біз бағдарламамызды одан әрмен жалғастырамыз. Бүгінгі тақырып өнерлі ұрпақ деп аталады. Осы орайда өнерлі ұрпақтарымызбен, өнерлі жастармен керемет сұхбат құрып отырмыз. Және бүгін бізде қонақта жас ақын Аслан Кендеров. Жалпы енді осы орайда сұхбатымызды одан әрмен жалғастырып жіберсек, өзіңіздің бір тұтатын көбіне сол ақынның шығармашылығын жиі оқимын дейтін бір ақыныңыз бар ма? Сондай ақындардың ішінен маған өзіме жақыны бұл Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы, және содан кейін Мұқағали Мақатаевты өте сүйіп оқимын. Сол кісілерден пір тұтып шабыт аламын сол кісілерден. Осы орайда мен сізден сұрағым келіп отыр. Бізге осы бағдарламаға көп осы ақындық жолда жүрген жастарымыз келіп жатады. Олардың басым көпшілігі
сол кездегі ақындардан көбіне Мұқағали Мақатаевты оқиды. Неліктен қандай өлеңдермен адамды баура болады? Сол туралы бір толығырақ айтып берсеңіз. Сіз неге қызықтыңыз ол ақынға? Мен үшін Мұқағали Мақатаевтың өзінің бір шыншылдығы, ашықтығы бар. Ол өз өлеңдерінде бір нәрсені жасырып қалу, немесе бір нәрсені ұстап қалу деген жоқ. Менің көз қарасым бойынша, менің пайымдауым бойынша қалай көреді, соны айтады. Тіпті Мұқағали Мақатаевтың бәріміз білеміз. Қалай айтсақ болады, әдепсіз өлеңдері де бар, мысалы. Және сол кісін сол жағынан, ашықтығы жағынан маған айт. Өзін ойын ашық жеткізе білуінде. Керемет, керемет шынымен де. Яғни Мұқағали Мақатаев сонда ашық өлеңдерінде еркін жасаған, сонымен көзге түсіп жатады. Осы орайда енді бағдарламаға өзіңізден тағы бір өлең жолдарынан қоржын болсын. Қандай бір жанрда өлең жолдарын оқып берсек студиямызда? Ендеше махаббат тақырыбында біреуін айтып берейік. Ендеше махаббат тақырыбында. Жаңағында біздің алдындағы мейманымызды айтып өтті, көбіне махаббат тақырыбында өлең жазғым келеді деп. Сол сияқты біздің екінші мейманымызда махаббат тақырыбында керемет өлең жолдарын оқып береді. Қабыл алыңыздар. Қарсы алыңыздар. Кезіксем деп әр уақытта алаңдаймын. Басқа жанға дәл өзіндей қарамаймын. Қанша ару болса дағы бұл ғаламда, бақытым сен болсаң деп армандаймын. Сені ойлап түн түстерді аралаймын, бір өзіне осы өлеңімді арнаймын. Қанша елден сұлу қыз көрсем дағы, сендей асыл тас таба алмаймын. Сенді аңдып жол жағына қарайлаймын, жүрегімнің бақыты деп бағалаймын. Басқа жанды асылым қаламаймын, бақытым сен болсаң деп армандаймын. Бәрекелді, керемет. Шынымен ерекше екен. Жалпы өзіңіздің ғашығыңыз бар ма? Соған арнап жаздыңыз ба? Әлде жай ғана ойдан туған соң, осылай шабыт келген соң жаза бересіз ба? Жоқ, бұл өлең жазылуы белгілі бір адамға арнап жазылған. Белгілі бір адам осы әнге деген өлеңдеген шабытымды оятуына байланысты туылған. Түсінікті, керемет. Енді жалпы енді шабыт тақырыбынан ауыспай қояйық. Осы тақырыпты әңгімелессек, шабыт деген енді айтпайтын кезде келіп жататын болады. Яғни мысалы бір жазам деп отырған кезде емес, жазам деп отырған кезде қайта ештеңке келмей, ойға қиналып, сөз таппай, ой таппай бір белгілі. Ал қайта көшеде бір жерде жұмыс тірлік жасап жатқан кезде ойға келіп жатады. Сондай болып тұра ма жалпы? Бір қызық жағдай айтып берсеңіз. Сондай болып тұрады. Шабыт деген ол өзі айтып келмейді ғой, иә. Шабытты мен мысалға табиғаттан аламын. Сол табиғатты көргенде менде бір осындай жағдай болған, қызық жағдай. Өзіміздің осы Павлодар қаласында Ертіс жағалауында достарымызбен жүргенде, Ертістің сылдыры, жаңа керемет табиғат, біздің жағалауымыздың әдемілігі менде бір шабыт туғызды, ал қолымда жазатын дым болмады. Не қағазым, не қаламым жоқ. Телефонша қазіргі уақытта, иә. Қазіргі енді қойын кітабымыз телефонға айналды ғой. Телефонға жазайын десем, оның қуаты отырып қалды. Сосын мен қасымда жүрген бір дос баламның телефонын алдым да, ұялы телефон. Сол несіне жазып қойдым. Сосын жазып қойдым, сонымен жарайды, ұмытып кеттім. Енді бір күні Инстаграмды ашып қарасам, сол дос балам сол жаңағы өлеңді өзінің атынан өзінікі деп Инстаграмына салып қойды. Сондай жағдай болған. Ашуландыңыз ба сол кезде досыңызға? Жоқ, ренжімедім. Сыйладым дедім. Керемет, керемет. Яғни егер досыңыз өз қолданып жатса, шынымен де бір ерекше сөздер болды. Демек, иә, мен солай түсіндім. Демек, мен жазған сөздерім, сол өлеңім ұнаған болуы керек. Демек, оның көңілінен шығып жатса, барлығына көңілінен шығатындай деп сыйға тарттым. Неліктен, иә, қолданбасқа шынымен де. Ал өзіңіз мысалы қазіргі уақытта әлеуметтік желілерде басым көпшілігінде осы өлең жолдарын жазатын ақындарымыз өз өлеңдерін сол жаққа бір әлеуметтік желі парақшасына жинап жатады, оқып, видеоролик түсіріп салып жатады, барлығын жариялап. Өзіңіз де солай жасайсыз ба жалпы? Жоқ, мен қазіргі таңда өзімнің шығарған өлеңдерімді олай әлеуметтік желілерге салмауға тырысам. Не себеп? Оған бірден бір себеп, мысалға әлеуметтік желіде жаңа айтып жатамыз, басқа біреудің қолдануы, басқа біреу оны менікі деп. Түсінікті. Сондықтан да мен қазір жазған өлеңдерімді жинақтап, алдағы уақытта кітап жинақ қылдырып шығару ойда менде. Керемет, тек қана сәттілік тілейміз, шынымен де кітап болып шықсын. Шынымен де жаңағы өзіңіздің айтып отқан сөзіңіздің де жаныңыз бар, және айтып өткенде әлеуметтік желіде бір өлең жолдарын көрсе, өзіне көшіріп алатын жандар бар шынымен де.
сондықтан шынымен де ол жаққа көбіне салмаған дұрыс деп айтуға болады. Осы орайда енді бағдарламамыздың тақырыбын одан әрмен жалғастырайық. Жаңа ғана ақындарды сұрап жатырмыз, өзіңіз бір тұтатын ақындар деп. Енді өнер жолында ғой, жалпы айтқанда өзіңіздің бір жақсы көретін әншіңіз бар ма? Жақсы көретін әншілерден осы біздің елімізді барша әлемге танытып жүрген, өзінің керемет дауысымен бар әлемді тәнті етіп жүрген бұл Димаш Құдайбергенов. Барша қазақстандықтың Керемет. Сүйікті әншісіне айналды деп ойлаймын. Шынымен мен де сүйікті әншім деп айтуға болады Димаш Құдайбергеновті. Енді осы орайда қымбатты көрермен, айтпағымызды түсінген шығарсыздар. Дәл қазір керемет әсем әуезді әнге жол берік, содан соң бағдарламамызды жалғастыратын боламыз. Тек қана Ертіс арнасы қосулы болсын. Жанымды, әнімді арнадым, түзіне сен.
керемет осындай әдемі әсемі әуезді әннен кейін бағдарламамызды одан әрмен жалғастырамыз. Эфирге жаңа ғана қосылған көрермендеріміз болса, қайырлы таң. Егер таңғы астарыңызды ішіп жатсаңыздар, астарыңыз дәмді болсын дейміз. Ал біздің бағдарламада студиямызда қонағымыз жас ақын Аслан Кендіров. Сұхбатымызды одан әрмен жалғастыратын боламыз. Енді жаңа ғана керемет әсем әуезді әнімізден кейін бағдарламамызды одан әрмен жалғастырып жатайық. Осы орайда жалпы ақындардың көбінде болашаққа болашақта бағдар етіп немесе өткенге леп яғни өткенді көрсетіп бір өлең жолдарын арнап жазып жатады көбіне. Сондай тақырыптағы өлең жолдары да бар. Өзіңізде осы тақырыпқа арналған бар ма жазғандарыңыз? Өткенге леп деп жатырсыз. Мысалы бізде осы отырғанымыз біздің батыр аталарымыздың арқасы. Қандай майданды алсақ та сондықтан да сол аталарымызға арнап жазғаным бар. Соны оқып берейін. Рұқсат болса, әрине жақсы болар еді. Қарсы алыңыздар. Қымбатты көрермен, қабыл алыңыздар. Ата сен еткен батыр едің. Ата сен еткен батыр едің. Сұрапыл майданды да жеңген едің. Қайтарып құйындай жаудың бетін еліне жан ашып қорған едің. Ата сен еткен батыр едің. Ел үшін намысыңды бермеп едің. Майданда ерлік танытып берілмедің. Еліне жеңіспен келген едің. Ата сен еткен батыр едің. Олысын мынау дархан елдің. Батыры болар естерінде күлді елдің. Қарсы келген жаудың бетін қайтарып едің. Ата, сен неткен батыр едің. Қорғап қалып осынау байтақ жерді, аулаттың топырағына туған жердің. Басымды иіп алдында тағзым еттім. Ата, сен неткен батыр едің. Ай, керемет, шынымен ерекше. Рахмет сізге үлкен. Осы да керемет. Өлең жолдары үшін осы орайда дәл қазір біздің бағдарламамызда жаңағы өзіңіздің сүйіп тыңдайтын, сүйіп оқитын ақыныңыз Мұқағали Мақатаевтың өзі айтқан бейнеклип бар екен. Өзі өлең жолы оқыған. Дәл қазір сол бейнеклипке кезек берсек, қымбатты көрермен тамашалаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Бұлқынып жатыр келмейдау құрғыр шамасы, бұлқынып жатыр таусылдау айла шарасы. Сәулемнің менің аяқ пен қолым атамай, бостандық берші, бостандық берші мамасы. Тұмшалап қойдың несіне сонша қаусырып, шандудан бөлек қалған ба шараң таусылып. Аяқ пен қолым атамай бос қой мамасы, кішкентай адам көрсетіп жатыр қарсылып. Қарашы мынау қабаржып жатқан пішінге, ыза мен ашу қайнайды келіп ішінде. Жетпейме солда қойдың ғой мені арқандап, мамасы босап, қызыма құрсау түсірме. Көкемді босат, аяқпен қолым матама. Көтеріп жүрем, көтеріп өтем жотама. Басымды тіген бармақтай менің сәбиім, бүлдіре қоймас бостандық берші ботама. Мамасы босат, еркімен өссін талшыбық. Ауа мен күнге, ай менен нұрға малшынып, бұлқынып жатыр, ұмтылып жатыр қарашы, кішкентай жүрек көрсетіп жатыр қарсылып. Керемет, қымбатты көрермен, жаңағына болған бейне сюжет, бұл Мұқағали Мақатаевтың өз даусымен айтқан, оқып берген өз даусы еді сол кездегі. Енді дәл қазір біздің бағдарлаған қонағы Аслан, өзіне бір сұрақ, сол Мұқағали Мақатаевтың өлең жолдарын жақсы көремін деп айтып жатсыз. Осы орайда өзіңізге бір жаныңызға жақын бір өлең жолдарын оқып бере аласыз ба біздің бағдарламада? Жағына жақыны, және азда болса айтып берейін. Әрине. Ана сүтісін арнағаны. Мұқағали Мақатаев. Ана, сен жыламағын, жыламағын. Жай түсіп жатқанда да құламағын, тәңірінен мен едім ғой сұраған. Ана, сен сондықтан жыламағын, жыламағын. Осы Мұқағали Мақатаев атамыздың анасына арнағаны. Және бұл жерде осы төрт жолынан болсын анаға деген махаббатты көре аламыз. Және бұл жерде Мұқағали Мақатаевтың тағы «Аққулар ұйықтағанда» деген поэмасы бар. Сол жерден де ана мен бала арасындағы махаббатты көре аламыз. Және осы екі шығарма мен өзімнің жан жүрегімді тебірентеді. Керемет.
Енді осы тақырыптан өзіңізге ауысайық. Жалпы алда қандай жоспарларыңыз бар? Жаңа ғана кітап жазамын деп жатырсыз. Осы кітап жазудан басқа тағы да қандай бір шығармашылыққа шығармашылықпен айналысып жүрсіз деп қойған дұрыс болады шығар. Жаңағы кітап жазудан бөлек, жаңа енді оқу жаңа тамамдап жатқансың, мектепке жұмыс орнына тұру және сол жұмыс орнында мектептерде өзінің артынан еретін балаларды оқушыларға шәкірт тәрбиелеп, оларға ұйқасты қалай келтіру керек, өлең жазу жолдарын үйретіп, өзінің артынан шәкірт тәрбиелеу. Қазіргі таңда алға қойып отырған жоспарым осындай. Керемет, тек қана іске сәт. Рахмет. Шынымен де шәкірттеріңіз көп болсын. Ертең сізге де мысалға үлкен бір ұстаз боласыз деген сенімдемін. Рахмет. Алдағы жолға тек қана сәттілік тілейміз. Рахмет тілейміз. Жалпы қазіргі уақытта мүмкін есептеген шығарсыз, мүмкін жобалап айтарсыз ба? Қанша өлең жолдарын жаздыңыз бүгінге дейін? Қазір мен оны айтып бере алмастым, себебі менде жазылып қойып, бірақ өзінің көңілінен шықпай қалып қойғаны да бар. Немесе шабыт келіп, бірінен соң бірін жаза берген де бар. Қазір мен нақты санды сізге айта алмаспын. Түсінікті. Жалпы енді жаңаға біз бір тақырып кезінде сұрақ қойып едім ғой. Көбіне осындай адамдар сұрайтын кездер болады ма деп. Сол жазып берген өлеңді сіз екінші рет қайтадан қолданасыз ба, әлде ол солай қалады ма жабулы күйінде? Жоқ, мен біреуге арнау ретіп, немесе құттықтау ретінде, арнау ретінде жазып берсем, оны өзім де қолданбаймын және келесі сұраған адамға да бермеймін. Себебі шыны керек, ондай арнаулап сұрап алынып жазылған өлеңдер мен өзіме ұнамайды шыны керек. Және оны мен өзім қолдана алмаймын да. Яғни өлең жолдарын пайдаланғандықтан өзіңізге де ұнай қоймайды. Yeah. Ондай жағы. Ақындықты ақындық ол жан жүректен шығу керек, шын жүректен шығу керек деп ойлаймын. Сондықтан да оны басқа мақсатта пайдаланған өзіме ұнай қоймайды. Сондықтан тек сұрайды, мен ұсынып беремін, сонымен сол жерде жауап қалдырамын. Түсінікті. Жауап айтқан кезде сол қайтадан екінші рет ол нәрсені, ол сол жазған арнауды, тілекті қайтадан қолданбаймын деп жатыр. Жоқ, қолданбаймын. Керемет. Жалпы өзіңізге байқасам, арнауларды көп жазады екенсіз. Арнаулардан бұрын енді біздің бағдарламада енді өз мәресіне де жетіп қалды аздап, тағы бір өлең жолын оқып берсеңіз. Сонымен ақырындап қорытындылай бастайық бүгінгі бағдарламаны. Тақырыпты қорытындылайық дегендей. Қандай тақырыптағы өлең дайындадыңыз? Қандай өлең оқып бересіз жалпы? Арнаудан болса, иә. Онда мен жақында жазғаным бар, Ильяс Жансүгіровке арналған. Соны оқып берсем, рұқсат етсеңіздер? Керемет, әрине, рұқсат бар, иә. Ақыны дара туған, бір қазақтың қалдырған дархан елге мол мұрасын. Әдебиет әлемінің шоқ жұлдызы, кім десеңіз, Ильяс Жансүгіровтің. Еліктеймін еремін нұр жолына. Тәнті болып қалдырған сыр жырына, қолдан басын қалдырған мұра етіп, өнердің шығарамын шоқтығына. Ильяс ағам қаламгер дара туған, талай ақын еліктеп жолын қуған. Аз ғана ғұмырында бәрін көрген, қаламгер қазақ үшін дара туған. Керемет, рахмет сізге үлкен. Керемет өлең. Жаңа ғана енді мен өзім байқап жатырмын, ұялы телефон ішінде өлең жолдары тұрады екен де, бүйтіп қалған кезде шығып жатыр, шынымен де бір әлеуметтік желі құрып жіберуге болады екен осы әндердің. Керемет, өнеріңіз өрге артай домалай берсін. Тек қана сәттілік, осы жолдан таймаңыз. Ертең шынымен де бір кітап емес, бірнеше кітап жарық көрсін. Рахмет тілектеріңізге. Сіздердің де бағдарламаларыңызға сәттілік тілеймін. Тек өсіп өркендей беріңіздер. Керемет. Енді дәл қазір біздің көрермендерге өзіңіздің бір ақ тілегіңіз болса, сәлемдеме жолдасаңыз болады. Сөз кезегі өзіңізде. Иә? Көрермендерге сәлемдемемді жолдайтын болсам, барша қазақ еліне өзім сәлемімді жолдаймын және бүгінгі күнге сәттілік тілеймін. Және де әр атқан күніміз осындай шуақты мерейлі бола берсін. Сіздерге де рахмет. Сізге де үлкен алғыс білдіремін. Енді жаңа ғана бағдарлама басында айтып жатырмыз, бүгін эмоциялар. Көбінде енді өмірде, әлеуметтік желіде сөйлескен кезде көп қолданатын эмоциялар жайлы болды тақырып. Бүгін сол эмоциялардың күні екен. Жалпы жаңа ғана тарихымен таныстырып жатырмыз. Осыған орайда бүгін келіп жатқан меймандарымызға мынандай бір керемет дәстүр ұсынып жатырмыз. Біздің экранымызда үш түрлі эмоция. Яғни бүгінгі бағдарлама сізге қандай эмоция берді?
бүгінгі бағдарлама маған өзімен екінші эмоцияны берді. Керемет жаңағы алдыңғы қонағымыз да солай айтты. Яғни керемет әсер сыйлады деген мағына. Байқалмышсыз бұл эмоция. Сізге үлкен рахмет, бүгін біздің бағдарламамызға келіп, керемет өлең жолдарымен барш етіп, өзіңіздің керемет берген сұхбаттарыңыз үшін алдағы күнде тек қана сәттілік, серік болсын деймін сізге. Рахмет. Сіздерге де шақырғандарыңызға рахмет. Жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Рахмет үлкен. Құрметті көрермен, сіздермен бірге болған жас ақын Аслан Кендіров. Жаңа ғана сіздермен бірге керемет өлең жолдарымен бөлісті. Және еске сала кетейік, бүгінгі тақырып өнерлі ұрпақ болған еді. Және біз бұрынғыша тікелей эфирде жұмыс жасаймыз. Эфир нөмірі 33-90-35. Енді осы орайда дәл қазір аздаған үзіліске жол берейік, содан соң бағдарламамызды жалғастыратын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Құрметті көрермен, аймақтың бастарынасында жаңа күн бағдарламасы бүгінгі тақырып өте өзекті және қызықты болды деген ойдамыз. Себебі бүгін осындай керемет смайликтер күнін атап өттік деп айтуға болады. Және дәл қазір енді қонақтарымызға да сындық, бүгінгі күн қалай өтті деген. Енді сөздің шыны керек, бүгінгі күн мен үшін де шынымен де былай өтті деп айтуға болады. Өйткені біздің әр күніміз сіздерге керемет көңілге сыйлау, бұл көңілге арқылы бізде керемет әсерге бөлінеміз. Және осы орайда тағы бір өте қызықты мағлұмат айта кетсек, мына бір алғашқы тұрған смайлик күлкі белгісін суретші Херви Белл салған екен. Бұл сурет біздің сол кездегі естелік бойынша, ақпарат бойынша жалпы күлкі күніне арнап жасалған екен. Осындай бір қызықты мағлұматтар бар екен. Енді осы орайда сіздермен бірге болған, 2 сағат бірге болған жүргізуші мен, Байтұрсын Жұмабай, осы орайда біз бағдарламамызды аяқтаймыз, қоштаспаймыз, тек қана келесі кездескенше дейміз. Бізбен бірге болыңыздар. Ертіс арнасы әрқашанда қосулы болсын.
Gülden azık seni.